Достар, керемет Excel курсының барысында 2024 жылға арналған жалақының формуласын есептеп шықтық. Бұл негізінен өте керемет смарт формула болып табылады. Мына жерде жылын ауыстырсақ та болады. Осындай ашылатын тізім бар. 2020 жылдан 30 жылға дейінгі деректерді алып, өзі автомат түрде ауыстырып отыратын болады. Мына жерде тілді таңдау мүмкіндігі де бар. Егер орыс тіліне ауыстырсам, бүткіл деректерім орыс тіліне ауысып отыр. Міне массивтағы деректер мына жерде қазір орысша, мына жерде де орысша. Ал егер қазақ тіліне ауыстырсам, мінекей қараңыздар, барлығы қазақ тіліне ауысты. Осындай керемет формула жазуға болады. Одан кейін біз келесі бір нені ескердік. Мына жерде айлықты жазуға болады. Мысалы қараңыздар, 150 мың теңге деп жазамыз. Және 1970 жылғы туылған адамдарға бізде мына жерде ОПВР, яғни жұмыс берушінің есебінен ұсталынатын зейнетақы қорының жарнасы. Бұл 2024 жылдан бастап 1 қаңтарынан енгізілген жаңа салық. Және ол 1975 жылдан бастап туылған адамдарға ғана қатысты, 1975-тен жоғары туылған адамдарға қатысы жоқ. Мына жерде мысалы 1970 деген санды жаздық, оларда қызыл жанып тұр, мына жерде мені көріп отқандарыңыздай. Яғни оларға есептелінбейді. Ал егер мына жерге 1975 деп жазсам, оларға есептелінеді. Міне көріп отқандарыңыздай. Сәйкесінше 1980, 90 жылғы, 2000 жылғы адамдардың барлығына есептелінеді. Және ол жыл сайын өзгереді. Биыл үкіметтің белгілеген көрсеткіші 1,5%, келесі жылы 2,5%-ға ауысады. Одан кейінгі жылы 3,5%, одан кейін 4,5%, 2028 жылдан бастап 5%-ға ауысады. Ол формулада бізде автомат түрде ауысып отыратын мына жерде. Мысалы, мына жерде жылды таңдау мүмкіндігі бар. Міне қараңыздар, 2023-ті қойсам 0 болады. Неге? Себебі 2023 жылы бұл салық болған жоқ. Бұл 2024-тен бастап енгізілді, және 1975 жылдан бастап туылғандарға ғана қатысты. Енді мына жерде 2025-ті таңдасам, 2,5%-ға ауысты. Міне, мынау массивтағы деректерге өз автомат түрде ауыстырып отырады. Егер 2026-ға қойсам, 3,5%-ға ауысты. Міне, 2027-ге қойсам 4,5%, 2028-ге қойсам 5%-ға. Мына жақтағы деректер, яғни МРП, МЗП, айлық есептік көрсеткіш және минималды жалақы көрсеткіштері жыл сайын өзгереді. Мына жерде 2025-тен бастап 24 жылғы көрсеткіштерді жазып, қызылмен белгілеп қойдық. Бұл келесі жылы жаңа көрсеткіштер енгізілген кезде мына жердегі деректі өзгерте қоямыз, болды. Ал қалған формуланың барлығы автомат түрде сол күйі сақтала береді. Тек қана мына жерде өзіміздің айлық көрсеткішімізді жазып, салықтарды осылай есептеуге болады. Өте керемет, смарттандырылған, автоматтандырылған керемет формула. Мінекей, қазақ тіліне ауыстырса болады, орыс тіліне ауыстырса болады, және барлығын өзі біздегі жылдағы ставкілер, яғни көрсеткіштерді өзі іріктеп алады, және МРП, МЗП көрсеткіштерінде іріктеп алады. Мына жерде ТО-ға арналған және ИП-ға арналған формулалар бар. ИП-ның формуласы сәл басқаша, бұл жерде осы емес басқаша есептелінеді. Ал ТО-да мүлдем басқаша. Сондықтан барлық кем-кемшіліктері, жалпы нюанстарын барлығын ескере отырып, осындай керемет формула жасап шықтық.